Сонымен қатар шаһарымызда жабайы саудамен күрес жалғасуда. Жүргіншілер жолына бөгет жасап, тауарларды бей-берекет жайған саудагерлер бүгін әкімшілік жазаға тартылды. Толығырақ тілші материалында. Жабай сауданы жоюға бағытталған рейд бүгін Алмалы ауданында жүрді. Әкімшілік қызметкерлері мен табиғатты қорғау полициясы Брусиловский мен Қарасай Батыр көшелерін жайма базарға айналдырғандарды жауапқа тартты. Рейд құрығына бірінші Нұрдәулет есімді кәсіпкер ілікті. Ол тауарын ашық жарқын көше бойына орналастырған. Салдарынан цементке толы қаптары тәркіленіп, 5 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалады. Қайталанбайды, екінші деп отырмын. Жалпы бұндай кәсіптің заңсыз екенін білесіз ба? Білеміз. Жоқ, қайталанбайды, екінші. Жабай сауданың жолын кесу мақсатында апта сайын арнайы тексеру ұйымдастырылып тұрады. Ал бүгінгі шара саудагерлер үшін ауыр тиді. Себебі инспекторлар айыппұл салумен бірге жол бойында кедергі тудырған тауарлардың бәрін басып әкетті. Біз бақылаған 3 сағаттың ішінде 14 азаматтың тауары жүк көлігіне тиелді. Составлен административный протокол. Бүгінгі рейд барысында әкімшілік кодекстің 165 және 387 бабының орындалмауы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Жалпы саны 14 хаттама толтырылып, 50.000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Жалпы жыл басынан бері Алмалы ауданында 120 рет жабай саудаға қатысты рейд өткенді. Нәтижесінде қала бюджетіне 3 миллион теңге түскен. Бүгіннен бастап жұмыс тек айыппұлмен шектелмейді. Енді тауарлар да тәркіленеді. Көшеге шығып кетіп, жолды тротуарларды бекітіп, елдің жүрісіне кедергі жасайды. Және де ол жабай сауда жасап тұрған адам еш жерде тіркелмеген. Олар жаңағы салықта төлемейді. Жабайы саудамен айналысқандар қайта қолға түсетін болса, айыппұл сомасы еселенетін болады. Ал айыппұлды місе тұтпай заңға бағынбағандары әкімшілік сотқа тапсырылады. Аршын Кемелжан, Ерлан Сағынбеков, Алматы телеарнасы.